cizgik. Oh, yine koy balam aldım. Ne yaptın Allah adamın da. Hatta olsun. Kompuz. Ne yapmışsın Ünkar Елдоста атасы 5 жасында атқа мінгізген. Жүген салу, арғымақты ерттеу тәрізді жұмыстардың бәрін алғаш атасынан үйренген. Күніне 2 сағат Ünkar тұлпармен төңіректі шарлап келеді. 12 жастағы қыз үшін қыстың қызығы жабағы үйрету. Біз ауылда жабағылар тұстағанда жабағыларды үйретіп, қалыңғарға құлап қызықтаймыз. Сосын ана көрші ауылға барамыз да басқа балалармен жарысамыз. Мен атта отырғанда өзімді еркін сезінем. Қаладан көрді далаға сол 300-де оқып жүрген бала ғой жаңа мектеп 57-ші мектеп лицейде оқитын. Отличный оқиды 4-5 оқитын. Содан ауылға құмар болып әжесі мен атасы бізді азғырып папасы мен мамасы жібергісі келмей қыз бала атқа бұның болмайды деп. Содан ақырып бізді азғырып көндіріп алып әжесін ауылға алдырып алдық содан кейін. 3 жасынан 4 жасынан бастап жаңа балалар үйде болады ғой, ұл балалар ат болсын ат болсын деп жүреді ғой ойнағанда. Солай өзі атқа аттың суретін салып кішкентайынан. Үйдегі холодильниктің бетіне іліп қойып отыратын аттың суреттерін салып салып. Қарын қар болғандықтан шабудан гөрі жорға жүріске басқан дұрыс дейді ол. Ünkar Елдос Қарағанды Ұлытау облыстарында өтетін аламан бәйгелерде ер балалармен додаға түсіп жүрген әзірге жалғыз қыз. Алғаш додаға қатысқанда 5-ші болып мәресі зығын қиған. Ұлдардың ортасында нәзіктігіне қарамай мұндай үздік бестікке енгені үлкен көрсеткіш екенін айтады атбегілер. Кейінгі жарыстарда қателігін қайталамай жұмыс істеп, қатарластары арасынан 100-ден жүйрік шыққан. Бұл үздіксіз жаттығудың жемісі. Тезгейік тұлпарым, әлі біз талай биіктерді бағындырамыз. Басында қатты қобалжыдық, енді шыны керек атқа отырғызып, аламан додалардың ортасын енді қосып жіберудің өзі бізге оңай болған жоқ. Дегенмен енді баланың өзі қабілеті жетіп тұрды, өзі сенімді болды өз-өзіне. Жаңа Ержан бауырым бар, бапкер. Сол Ержан бауырым екеуміз ақылдасып отырып, жаңа баланың өзі алдындағы кезек тренировка кезінде атқа шабысын отырсын жаңағы байқайсың ғой өзі икемін соған қарағанда енді өзі бейімді болды енді бала. Шабандоз қыз үйден гөрі дала жұмысына бейім көрінеді. Бүгінде оның аламанға қосатын 5 сәйгүлігі бар. Арғымақтарын баптап күту Ünkar-дың мойнында. 10 шақты жылқысы бар, биелері бөлек, тайлары бар. Әр жерден жаңағы өзінің қолтумаларынан туған балалары ғой аттар. Енді анау не жақтан, Қордай жақтан, мына Алматы облысы жақтан да бір екі тай алған. Арнап әпергенбіз қызыққаннан кейін. Соған мініп шабат, соны баптап жатыр. Енді Алла қаласа жазда қосатын шығар. Аттарыма ауырғанда мен қатты уайымдаймын. Дәрі бергіземін, жақсы баптап күтемін. Тазыларым бар жүйрік. Соларды аңға басып өсіп келе жатқан күшіктерді ауыздандырып солай әкеммен бірге киргиз аңға шығып серуендеп қайтамыз. Басыйды кіршіксіз арға жымисаң сезімдер асау тулаған ып-ыстық қанданды жалға. Ünkar-дың әкесі Ербол Алшынбаев есімі арқа жұртына таныс әнші. 2016 жылы Қаршыға құсын ауласы бар жер үйде емес, көп қабатты пәтерде ұстап елді таңғалдырған, жер бауырлап ұшып жемтігін қағып алатын құсты баптаған. Өз ауылдың баласы мен қаланың баласын салыстырсаңыз да, өз ауылда жұмыс істеп, жаңағыдай атқа мінген, ит жүгірткен балалар ауылдың талы бөлек болып тұрады ғой. Табиғаты бөлек болады. Табиғатқа жанашиды. Ауызды аялайды, ауылды құрметтейді. Елдос Алшынбаев пен Аманбала Сыпатаева отбасымен ата кәсіппен айналысады. Әулеттің ырзық берекесі осы төрт түліктен келіп отыр дейді олар. Бұл шаңырақты бабалар мұрагері деп айтуға болады. Ұлттық өнерді ұлықтайтын отбасы алдағы уақытта ата кәсіпті дамытпақ ниетте.